Мынандай бир кызык сурак түстү. Орамал фарз ба? Ягъни әйел кисе әуретті жерін оранып жабу фарз ба? Әлде білім фарз ба деген. Сұрақтың өзі негіз дұрыс емес. Екеуі де фарз. Бірақ сұрақты қайсысы қайсысынан жоғары деген мәтінде қою керек пе деп ойлаймын да. Себебі орамалдың парыздығы білімнің парыздығынан негізі жоғары тұрады. Себебі Құранда Аллах Тағала ашық, анық аятта орамал тағуды, яғни әйел кісілерге әуретті жерін жауып жүруді парыз еткен, міндеттеген. Сол үшін де бұл жалпы орамал енді екінші бір жағы адамды білімнен тоса ма, тоспай ма деген сұраққа келген кезде, бұл орамал тағу пенденің, адамның, қыз баланың білім алуына ешқашан тосқын болмайды. Себебі бұл шешіну, жалаңаштану, егер де адамды алдыға жылжытатын болса, онда Амазонкадағылар қазір әлемдегі ең ғалым қоғамға айналып кетер еді. Бірақ өкінішке орай ондай емес.